Сағандан бері бай ойланып отырмын ба? Ильясын айтып кеткені бар еді. Ильяс, саған айтарым ше айтып отсын. Шын, мен намысыма тиді да. Анамды тастап кетіп, қызын ата-анасына барам деген. Сол маған. Мен өзім туралы айта кетейінші. Не үшін айтып отырсың, не үшін бастап отырсың бұл әңгімені? Просто мен өзім өмірім баянды айтып кетейін. Мен көбісі білмейді, әкем мен анам ажырасқанда, мен кішкентай кезім, бала кезімде болған кезде. Мен әкем қолында тәрбиелендім бала кезімде. Мен атам мені шапанға өзінің тонына орап алып кетті, марқұм атам. Әкенің тәрбиесін көрдім бала кезімде. Бірақ ананың жылулығына ешнәрсе жетпейді. Мен алдында да Альмираға шауып атсын ба, емесе айттым. Ілияс, қоя салшы, қызға ауыр сөз айтпай, қой, жай, қоя сал деп, айта сал деп. Сен жоқ, бірнәрсе шықтың. Маған анам мысал келтіретін де, бұрын. Азиз дейді, сен артында қарындасың бар дейді. Ертең сен қарындасыңды біреу осылай ауыр сөз айтып ренжітіп жатса, қандай сезімде боласың дейді. Просто шамалы. Қиын болып отыр да шамалы. Мен әкеме ешқандай, әкемді сыйлаймын, қатты сыйлаймын. Анам да қазіргі күнге шейін айтады, әкеме хабарласып тұрса, әкеме барып тұрса, әкең қал жағдайын білсе, әкем болмаса сен бұл өмірге келмейтін едің дейді маған айтатын. Енді әкеңді жұдырығын көрдік, әкеңді тәрбиесін көрдік. Бірақ сонда да ананың жылулығына. Мен анам, мен әкемнен кем тәрбие берген емес маған, артық тәрбие берді деп айта аламын. Өйткені маған айтады, қыз баласын сыйлау керек дейді. Қыз баласын ауыр үш нәрсе айтып, қыз баласына қол көтеруге болмайды дейді. Өйткені ол қыз, ол әлсіз дейді. Ол тілмен айта береді дейді, бірақ ол әлсіз дейді. Бірақ мен Ілияс анамды өйтіп, қандай жағдай болса да мен тастап кете алмаймын. Негізі ана деген ол мен қадірлейтін жан, мен жақсы көретін жан. Саған да соны айтамын. Айызға айтарым, мен өз басым, қазір тас жүректе ойлап қанызбаңыздар, бірақ та мен өз басым ондайды көрмегеннен мен өзім көрген жоқпын ол анасыз өсу деген. Мен сенің арқа сүйер әкем бар, түсінемін. Мен де ондай болмаған да. Болмаған болса енді. Мен әкем де, анам да мен, мамам ғой. Сөзің жанар, бірақ та мен қазір сен жұбататын ағаңда емеспін, бауырында емеспін, осы бағдарламадағы мен де қатысушымын жай отырған. Алланың әркімге берген өзінің сынағы бар, сол сынақты мойынмен көтеріп өтуіне тілектесім. Және де мен саған айтарым, болашақта жақсы жар тауып, әйел тауып, сен көрмеген қызықты болашақ балаларына көрсетуіне тілектесім. Әмин. Ашахан, айтып кетсем бола ма? Айтам. Анама мында бір рахмет айтқым келеді. Осындай ұл өсіргеніңізге мен сіздерді қатты жақсы көремін. Сіздер рахметімізді айтамыз. Осындай тәрбиелі жігіт үшін құрметті көрермен, сіздерді дұрыс түсініңіздер, ішіне жиналып қалған болар. Өйткені мен Азизді
аз уақыттың ішінде болса да біраз танып үлгердім. Қыздарға деген қамқорлығы ерекше, және қыздарды бөліп жармайды. Қыз болса, Азиз оның қорғаны болуға тырысады. Және қазір неге екендігін өзін түсінбегендей болып отырмын, өйткені өзінің қарындасы бар, анасы өзі жасқа дейін жетелеп өсірген. Әрине, тағдыр болғандан кейін белгілі бір ауыр жағдайлар басынан өткен болар, иә? Бірақ сол жағдайлардың арқасында дейікші, иә? Азиз қазақ қызының қадірін түсініп отыр, кәдімгідей. Түсінген азамат, және де айтып отырған сөзі көптеген біздің жігіттерге кәдімгідей үндеу болады деп сенемін. Өйткені пікір талас бар, эмоция бар, түрлі дүниелер бар. Бірақ дегенменен әр қазақтың қызы болашақта ана болатындығын, ол да ұрпақ тәрбиелейтіндігін ұмытпайықша. Өйткені өздеріңіз айтасыздар, ер азаматтың орны бір саты жоғары болу керек деп, сол жоғары сатыдан түспеңіздерші, өтініш. Рахмет, Азиз саған.